Қазір өңірде тұрақты жұмыс істеп тұрған 50742 шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі бар. Биыл карантинге қарамастан кәсіп бастауға ниеттілер сан артқан. Әсіресе Құрманғазы, Жылой аудандарының кәсіпкерлері ісін дөңгелетіп отыр. Бұл туралы құрылымдық статистика басқармасы хабарлады. 2020-2021 жыл. Әлемде белгісіз індет дендеп шартарапты шарасыз күйге түсірді. Өзіне ғана еңбек етіп кәсібін нәсіп еткендерге де оңай болмады. Әйткенмен атыраулық кәсіпкерлер бастаған ісін құрдымға жібермей, керісінше қос қолдың жеңін қайырып қиын сәтте бизнесін дамыта білді. Сөзімізге құрылымдық статистика басқармасының мәліметі анық дәлел. 2021 жылғы 1 шілдеге шағын және орта кәсіпкерлік субъектілер саны 50742 бірлікті құрады. Оның ішінде заңды тұлғалар 8438, дара кәсіпкерлер 39144 және шаруа қожалықтары 3160. Бұл өткен жылғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 0,9% көбейіп отыр. Жұмыс істеп тұрған дара кәсіпкерлердің ең көп саны Атырау қаласында 70,9%, Жылойда 12,1% және Құрманғазыда 3,9% аудандарында шоғырланған. Ал Махамбет Құрманғаз аудандарында мал шаруашылығының өсімі анық байқалады. Атырау қаласы іргесіндегі қожалық иелері де жайылымды жердің жоқтығына қарамастан төрт түлікті қолда өсіруден алдыңғы қатарда. Шағын және орта кәсіпкерліктегі жұмыс істеп тұрған субъектілердің ең көп саны көтерме және бөлшек сауда, көлік және мотоциклді жөндеуде 31,3% тіркеліп отыр. 2021 жылғы қаңтар-наурызда шағын және орта кәсіпкерлік субъектілерімен өнім шығарылымы 614,848,000 теңгені құрады. Бұл өткен жылғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 17,4% азайып отыр. Шағын және орта кәсіпкерлік нысандарда 141308 адам еңбек етеді. Бұл 2021 жылдың 1 сәуіріне дейінгі статистика. Рухани Хамзей, Айбек Халымов, Атырау арнасы.